Достар, сендермен бүгін Gamer Nuri арнасы. Біз бүгін жер бетіндегі соңғы күн дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Біз қазір полицейский участкеге кетіп бара жатырмыз. Қазір сол жерден қару-жарағымызды алып алайық. Бұл әрине, достар, бұл взлом. Взломды енді ақшаға сатып аласың ғой. Мысалы, менде қазір 25 теңге бар. Бензин анау мынау сатып алса, ол бензинға кететін ақша екі еселеніп келеді. Жоқ, соған жұмсайтын ақшаны қайта өзіңе аласың да, сонда и сөйтіп бұда көбейте беруге болады. И сөйтіп киімдердің, одежданың уроны кетпейді, жыртылмайды дегендей да, зомби ұрса. Сөйтіп оружиеның да уроны кетпейді. Огнестрельный оружиелардан оғы таусылмайды, холодный оружиеның сынбайды да. Қазір біз полицейский участкеге келдік. Қазір жаңа давай на рейдерге барайық та. Сәлем, рейдер. Мынаны аламыз, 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 достар. Кеттік. Кімде кім егер де осы видеоны көріп, анау мынау комментарий жазбай өйтіп кетсе, достар, десең, егер де менің немемді тауып алса, егер де да, осы менің жерімді тауып алса, смело үйімді бұзып, қару-жарағымды әкете берсін да. Менде жетеді. Не дейді, мынада не бар екен? Без приклада дей ма, не дейді? Без приклада красный лазер бар екен. Қанша жан кетіреді? 16. МК 12, дробовик 70 жан кетіреді, достар. А бірақ оның андай аз да. Андай, короче, перезарядкасы оқталатыны. Қазір көрейік не жақта. О, мини узи. 8 жан кетіреді, а бірақ та өте тез. 12 бұл. Охо. Облегченный дей ма, сондай магазин, коллиматор, элитный затвор, 21 жан кетіреді екен. Мына онша емес болады. Бұл жерде сол МК, не дейді, ой, істемей жатыр ма? Удобный магазин, коллиматор, красный лазер, 20 жан кетеді. Мына біреуін ашып жіберейік. Аха. Охо. Аха, мына қойса, глушитель ашылды бізде. Мынаны көрейік. О, Эфенскар дейді. Эфенскардың ручка. Ұстайтын перезарядка істейтін. О, қайтадан Эфенскар. Тройной компенсатор. Короче, біз қазір қолымызға дробовик аламыз да. А, жоқ. Так, қазір аптечканы аламыз. Мұны, достар, қазір сендерге көрсетейін. Бітесің, соңғы аптечканы аласың да. Бітесің да. Мынаны басасың, ол разделить ше. Сөйтіп көбейіп кетеді ол. Прикинь. Қазір бүйтеміз да. Зомби офицерді бүйтеміз. Екі удармен өледі. Кәлләсі домалап жатыр. Кен, кен дейсің да. Мына зомби офицерді бүйтеміз де қашамыз. Бүйтеміз. Ой, қаш. Что? Аха. Біз қазір бүйтеміз де. Бүйтеміз, арттан барамыз да. Арттан атамыз ғой біз. Арттан сөйлегендей болдық қой. Көрдіңіздер ма, мынаның уроны кетпей жатыр. Бүйтеміз да. Мына нағып атпай жатыр. О, екінші уровеньге өттік. Ерде бугайды өлтіріп тастайық. Біреу өлді. Біз артқа қайтамыз да қазір глушительмен дауыс қандай болатынын тексеріп көреміз қазір. Шиқ-шиқ еткізіп тұрған, ә? Қазір мынада глушитель бар ма екен? Жаңа глушитель емес, ә? Красный лазермен компенсатор ма? Короче, сондай бір бәле. Мынада глушитель электрлік затвор дейді. Ой, глушитель, кәне глушитель бар. Пистолетті бір бәле беріңдерші маған. Ой. Давай мынаны көрейік. Мынау нормальный сияқты ма? Ой, бұ да сол ғой. Давай мини УЗИ көреміз. МК. Ең дұрысы, достар. Калашников атамыз десең, е? Короче, аты Калаш па бір бәле болған, мына Калашниковты ашқан, осы біреу жасап шыққан әйтеуір Калашниковты. И соның құрметіне қойған ғой Калашников деп. Е, мына жүрмей кетті ғой, бұрыштарға тақалып. Мынаның дауысы керемет, достар. Қарасаңдаршы. Ыңғайланып жатып алайық та. Толстяк. О, дымым сатасың. Шешіпсің. О, Wi-Fi ұстамай қалды, достар. Қарасаңдаршы, ұрып тұр Wi-Fi. О, ұстап кетті ғой. Сендерден ұялды ау деймін де. Қазір мына жақта тазалаймыз. Бір нормальный видео түсірейік те. Алдыңғы видеоларда вообще сөйлемегенмін да. Ой. О, штурмовик. Штурмовик жаман бұл. Қолында қалқан көріп тұрсыздар ма? Сол қалқанын тосып алады да. От дейді ғой. Қаш, ой. Ой. Ой, тағы ұстамаған ғой. Давай, 73 ақ жаны қалды, давай, атып тастасай. Қолыңда осындай автомат тұр, неден қорқасың, неден қорқасың, е? Қатын екенсің. Қазір, қазір ана жерде көретін боламыз, достар. Қазір ана жерде бір бәле бар ғой. Шетінде ше. Жоқ, анау мына жаққа қуып қалды. Бәсе. Е, мына. Кәне, ойбай. Ух, біреуін зорға өлтірдік қой. Давай, мына жаққа айтқаным ғой, жаңа айтқан жер осы жер. Бүйтеміз да. Запуск. Мына жер, аха. Ой, екінші соғыс болмайды ма? Келесі видеода тазалайтын боламыз, мынаны көреміз. Әлі чоперді құрастыру керек дегендей, менің мотоциклім жоқ. Мотоцикл болса, перезапуск. Қанша минут болыпты, достар? 9 минут дейді. Давай осы жерде видеоны аяқтаймыз, достар. Каналға жазылып, лайк басып кетіңдер. Бопты, давайте.